Бас иіп баршаңызға сәлем бердім, ежелгі ата-баба салтыменен. Қызымыз деп аялаған ата-анам, ақ баталы, ақ сақалды атадан құт береке, бақыт келіп қонсын деп, өз қызынан ешқашан кем көрмеген келінімін, ата-ананың ең аяулы. Ара жігін ажыратып, жақсы менен жаманды, балажанды мінезім бар сүйкімді, балажанын түсінетін сиқырлы. Мамандығым мінезіммен үйлесіп, болып шықтым тәрбиеші сый түрлі. Өзіме ұнайды мамандығым, тапшыным. Мәз боламын естіп бала бал тілін. Асығып келем, сағынып келем жұмысқа, балалардың еркелеген тәтті үнін. Ата-анамен ойласып ой түйеміз, сол ойменен бірге өмір сүреміз. Бір қызығы бірге ойнап күлеміз, бір қызығы бірге ойнап жүреміз. Өнерлінің құлшынысын үзбедім, қызықтырып қажеттінің тізбегін. Өнер, білім, ылым, ғылым барлығын бар баланың бойынан мен іздедім. Бала деген жазылмаған ақ парақ, сол параққа жазылады ақпарат. Әлемдегі бар баланың бақыты махаббат пен жылулықтан басталады.